Қонаев гарнизонның әуе шабулдау бригадасы сапар бағдарламасын ұйымдастыртуған бөлім қызметкерлері мен құрлық әскерлері әскери институттың курсанттары қатысты. Қазақстан қарулы күштерінің 30 жылдық аясындағы шара жайлы тілші бейне материалында. Один из бойцов ранен, но все равно пытается уйти. Здесь выход группы быстрого реагирования. Сапар бағдарламасы әскери шеберліктің практикалық дағдыларын үйретуге арналған. Аясында жедел әрекет ету тобы ланкестерге кенеттен тойтарыс беру барысын көрсетті. Десантшылардың батыл ғимыл әрекеттері жас курсанттардың рухын көтеріп, болашақ қызметіне деген қызығушылығын арттырды. Келу мақсаты бөлімнің әскери техника, жауынгерлік дайындық, әуе десанттық дайындығы бойынша таныстыру іс-шарасы өткізілді. Бұл іс-шара келешек офицерлерінің патриоттық рухын көтеру мақсатына ұйымдастырылды. Бағдарлама шеңберінде курсанттар сарбаздар казармасы мен әскери қызметкерлер жатақханасын аралап көрді. Бөлімнің тұрмыс жағдайымен танысты. Бұл болашақта әскери өмірге тез бейімделуге сеп. Әрине, осы сүріп өмір сұрватқан жерлерін көріп, арғырай осы өз генерал болып, осы бригада жүргім келеді. Айта кетейік, экскурсия барысында болашақ десантшыларға парашюттік жүйелердің түрлері мен олардың қолданылуы таныстырылды. Ақбота Оралқызы, Қазақстан қарулы күштерінің Қонаев қалалық әскери гарнизоны баспасөз қызметінің көмегімен.